Қымбатты достар, Құдай әкем сені жарылқап баталасын. Құдайдың сүйіспеншілігінен туылған Құдайдың халқы. Мен бүгін Матай жазған ізгі хабарда бір керемет аят бар. Шаршап шалдыққандар, денелеріне ауыр жүк басқандар, маған келіңдер, мен сендерді ләззатқа, тыныштыққа бөлейін дейді. Аумин. Кім бізді тыныштыққа бөлейді? Құдай әке тыныштыққа бөлейді. Тек қана Құдайдан тыныштық таба аласың. Құдайдың сөзінен тыныштық таба аласың. Құдаймен кездескен уақытта тыныштық таба аласың. Құдайдың адамдармен кездескенде тыныштық таба аласың. Қымбатты досым, Құдайдың сүйіспеншілікті ұл-қыздары, тыныштығыңды жоғалтып алма. Егер де сенің өмірінде қазіргі қиын жағдайлар болып жатса, егер де сен бір заттарға көңілің толмай жүрсе, Құдайдың сөзіне үніл. Өйткені киелі кітап ешқашан сені алдамайды. Киелі кітапта айтады, шаршасандар, маған келіңдер, тыныштық берем дейді. Құдай айтады, егер де бір жерлерін ауырып жүрсе, маған келіңдер, менің есімім Яхва Рафа, саулық беруші Құдаймын дейді. Ойлап қараңыздаршы, егер де сенде бір заттар жетіспесе, ол айтады, мен жарылқаушымын сені дейді. Мен сені жарылқаймын дейді. Қалай ол жарылқайды бізді? Өйткені біз Иса Масихтың ұл қыздарымыз. Және киелі кітап ол ешқашан да алдамайды, ол Құдайдың сөзі. Құдайдың сөзі ол Құдайдың өзі. Сондықтан қарым қатынасың әрқашан да тығыз болсын. Қалай сенің оң қолың керек болса, дәл солай сенің сол қолында Құдайға керек. Құдайдың мадақта, оны дәріпте, оны қасиетті есімін мадақта. Ұялма ешқашан да өзінің сенуші екеніңді. Неге дейсің ғой? Егер де сен ұялмасаң, ертең ақыретте Құдай да сенен ұялмайды. Көптеген адамдар қазір Құдайды білмейді. Көптеген адамдар шаршап шалдығып жүр. Бірақ та мен білемін, толықтай Құдай әке ол әр адамды сонша сүйеді, өзінің сүйіспеншілігімен. Өйткені киелі кітап айтады, мен сендерді сүйгендіктен өзімнің ұлым Иса Масихты құрбандыққа берем дейді, айқыш ағашқа. Ойлап қарашы, айқыш ағашта Иса сен үшін, мен үшін өлді. Біздер мәңгілік өмірге ие болу үшін. Мәңгілік өмір дейтін не? Ол Құдаймен бірге болу, Құдайшыл болу, жаманат тілемеу біреуге, қасірет айтпау. Әрқашанда жақсы адамның да жақсылығы болады деп Құдайға шүкіршілік ету. Міне Құдайға сенім дейтін осы. Құдай сені жарылқап баталасын. Исаның атымен, аумин.